алимент төлемейтін аналар көбейіп барады 11 мың әйел міндетті төлемді кешіктіріп жүр жалпы елде проблемалы алимент төлеушілер үш жүз мыңнан асады олардың қарызы 33 миллиард теңге бұл соңғы 9 айдағы көрсеткіш жеті мыңнан астан борышкерге елден шығуға шектеу қойылған биыл олардың 3484 әкімшілік 291-і қылмыстық жауапкершілікке тартылды еске салайық алимент төлеуден жалтарғандардың алдымен банк карталары жүргізуші куәліктер бұғатталады мұнан кейін мүліктеріне де тиім салынып тәркіленуі мүмкін оған да көнбесе екі жылға бас бостандығынан айырып қылмыстығыз қозғалады исполнительные әділет министрлігінің атқарған ауқымды жұмысының нәтижесінде биыл 7 миллиард теңге сомасына алимент бойынша берешек өндірілді алимент туралы өндірістердің 95,6 пайызы бойынша өндіріп алу ай сайын жұмыс берушілердің бухгалтерлік қызметтері арқылы жүзеге асырылады